Так, сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгін ПQS нұсқасын талдайтын боламыз. ПQS нұсқасының 77-99-шы нұсқасы. Бірінші есепке келетін болсақ, бұл жерде бастапқы жылдамдығы 30 метр секундпен қозғалып келе жатқан денеміз 6 секундтың ішінде тежеліп толық тоқтады дейді. Оның үдеуі. Үдеудің формуласын жазатын болсақ, біз V алынған V нолевой бөлінген Т болады. Осы жерден үдеуді табатын болсақ, яғни ол тежеліп тоқтады болатын болса, соңғы жылдамдығы 0 болады. Сонда 0-ден 30-ды азайтамыз и бөлеміз 6-ға. Сонда мына жерде минус 30 шығады. Минус 30-ды 6-ға бөлетін болсақ, минус 5 метр секунд квадрат деген жауабымыз шыға келеді. Екінші есебімізде велосипедші жолдың бірінші бөлігін 12 км сағатпен 3 сағатта жүріп өтеді. Екінші бөлігін 18 км сағатпен 2 сағатта жүріп өтеді. Осы жерде орташа жылдамдығын тап деген. Орташа жылдамдығын табу үшін бірінші S1 мен S2-ні қарастырып алсақ. S1-іміз бізде формуласы бойынша V көбейту T. Яғни бізде бірінші жолдыкін табатын болғаннан кейін бірінші жылдамдықпен уақытты көбейтеміз. Мына жерде екінші. Сонда 12-ні көбейтеміз 3-ке, тең болады 36 км. Мына жерде 18-ді 2-ке көбейтеміз. Бұл да 36 км. Яғни жолдары тең болатын болса, бізде орташа жылдамдықты табатын формуламыз 2V1 V2 бөлінген V1 қосылған V2 болады. Осы жерден жылдамдықтарын тауып алатын болсақ, 2 бізде 12 және 18-е, астыңғы жағында 12 қосылған 18. Жалпы есептейтін болсақ, үстіңгі жағынан 432 деген мән болады, астыңғы жағынан бізде 30 деген мән болады. Сонда 432-ні 30-ға бөлетін болсақ, 14,4 деген жауапты аламыз. Так, асты қарай түссек енді. Үшінші есепте үдеу берілген, уақыт берілген, жүрген жолда тап дейді. Бізде тыныштық күйден деп басталатын болса қозғалыс, бастапқы жылдамдығымыз 0-ге тең болады. Формула бойынша бізде V нолевой T қосылған AT квадрат бөлінген 2 емес па? V нолевой 0-ге тең болып кеткендіктен, оны қандай санға көбейтсек те, мына жеріміз полный 0-ге тең болып кетеді. Сонда формуламыз бізде AT квадрат бөлінген 2 күйінде қалады. Осы жерде A-ны табатын болсақ, біз 3 болады. Уақыттың, яғни 4-тің квадраты болады. 4-тің квадраты бізде 16-ға тең. Бөліміз 2-ке. 16 мен 2 қысқарады. Мына жерде 8 болады. 3-ке 8-ді көбейтсек, 24 метр деген жауабымыз шыға келеді. Төртінші есебімізге келетін болсақ, төртінші есебімізде бір-біріне қарама-қарсы бағытта болатын болса, мына 62, 28. Бізде салыстырмалы жылдамдықта боламыз. Қарама-қарсы бағытта олар қосылады. Яғни 62-ні 28-ге қосатын болсақ, бізде 90 км сағатына деген жауап шығады. 90 км сағатты метр секундқа айналдыру үшін оны 3,6-ға бөлуіміз керек. Сол кезде бізде 25 метр секунд деген жауабымыз шығады. Уақытты табатын болсақ, біз S бөлінген V дегенді аламыз. Осы жердегі біздегі жылдамдығымыз салыстырмалы жылдамдық болады. Яғни 375 бөлінген 25. 375-ті 25-ке бөлетін болсақ, бізде шығатын мәніміз 15 болады. Ары қарай кетсек енді. Велосипедші 3 сағат бойы 20 км сағатпен жүріп отырды. Сондықтан жүрген жолы осындай болады дейді. Яғни, мына есепті шығарылу жолы дұрыс па, бұрыс па, соны анықтауымыз керек болады. Бізде формула бойынша жүрген жолдың формуласы V көбейту T тұғын.
Ал бұл жерде бізде 20-ны 3-ке бөліп тұр, иә? Яғни формула қате. Бөлу емес, көбейту болу керек. Сол жауапты қарастыратын болсақ, ол с-да тұр екен, иә? Яғни бөлудің орнына көбейту болу керек еді. Сол кезде мәні де басқа болады. Ары қарай кетсек енді. Так, мына жерге бізге сыймайды, сондықтан оны қиып алып басқа жерге жазсақ, 6-шы есепті. Так, кішірейсек кішкене. Бізге екі қаланың арасының арақашықтығы 1040 деп беріліп тұр. Яғни, мысалға, мына жерден мына жерге дейінгі арақашықтық, түзуді алып сызбасайын мен. Арақашықтығы бізде 1040-қа тең. Яғни 1040. Жақын 1040 километр деп жазып қояйын. Енді бізге айтып тұр. Бір қаладан осы жерден мысалға былай қарай V1 60 километр сағатпен қозғалатын болса, 1 сағат өткен соң, оған қарама-қарсы бағыттан, яғни 1 сағат деген примерно осы жерге дейін жүріп өтті деп санайтын болсақ, мына беттен екінші машина қозғалады. Екінші машинаның жылдамдығы 80 километр сағатына. 80 километр сағатына. Енді бізге бірінші қала санақ денесі деп алатын болсақ, сол жерден машиналардың кездескен орны. Мысалға, мына жердегі машинамыз, яғни 1 сағаттан кейінгі тұрған машинамыздың қозғалысы, мына жақтан екінші машинамыздың қозғалысы болады. Олар примерно осы жерде кездеседі деп санайтын болсақ, яғни бірінші қала мына жерден бастап, мына жерге дейінгі бізде арақашықтықты тап деп тұр ғой сонда. Мына жерден мына жерге дейінгі арақашықтық. Осы арақашықтығымыз. Ең алдымен бізде 60 км сағатпен жүрген машинаның 1 сағат жүріп өткен жолын табамыз. Оны S1 деп қарастыратын болсақ, 60-ты көбейтеміз біз 1 сағатқа. Сонда 60 км деген жауабымыз шығады. Яғни ол мына жерден мына жерге дейін 60 км қозғалды деген сөз. Енді осы 60 км қозғалып біткеннен кейін мына жақтан екінші машина келеді ғой. Осы арқылы біз уақытты тапсақ болады, иә? Уақыттың формуласы қалай еді бізде? V тең болады S бөлінген V салыстырмалы болады. Салыстырмалы қарама-қарсы болғандықтан қосылады. Енді бізге мына жермен басқа түспен қарастырсам. Мына жермен мына жердегі арақашықтық қарастыруымыз керек қой. Ол үшін мына жердегі арақашықтықты азайтып тастауымыз керек, иә, 1040-тан. Яғни 1040-тан азайтамыз. Бізде 60 км жүрді. 60-ты азайтатын болсақ, тең болады 980 км болады, иә? Яғни мына жердегі S-тің орнына біз 980-ді қоямыз. 980 бөлінген астыңғы жағында V1 мен V2-ні қосатын болсақ, 140-қа тең. Яғни 980-ді бөлеміз 140-қа. Сонда бізде 7 деген жауап болады. Яғни олар 7 сағаттан соң мына жерде кездеседі. Енді бірінші санақ денесінен бастап, осы жерге дейінгі арақашықтықты табатын болса, мына жерде бізде 60 км жүрген жоқ па? Бірінші дененің осы жерден кездесу орнына дейінгі қашықтығын анықтап алсақ, ол 7 сағатта жүретін болса, 60 км сағатпен S2 деп қарастырамыз. S2-міз бізде 60-ты көбейтеміз 7-ге. Сонда 420 км шығады. 420 км шықты. Енді мына жердегі S-ті табуымыз үшін S1-ді қосамыз S2-ге. Сонда 420-ны қосамыз 60-ға тең болады 480 км деген жауабымыз шыға келеді екен. Сонда ол А жауабында тұр. Так. Келесі есепке көшсек енді. Бізде 7-ші есепте. Қараймыз, мына жерде бізде 7-ші есепте былай айтылып тұр. К машинасы алға қарай қозғалады.
L машинасы да алға, яғни оңға қарай деген ғой. Оңға қарай қозғалады, ал M машинасы солға қарай қозғалады. Бізге сосын мәліметтер бойынша уақыт өте келе К көлігі L көлігінің арақашықтығының арасы артатын болса, көліктердің жылдамдық графиктерін салыстыр дейді. Яғни мына дене мен мына дененің арақашықтығы артатын болса, уақыт өте келе, сонда L денесінің жылдамдығы К денесінің жылдамдығына қарағанда көбірек болып тұр ғой. Сол графикті бірінші тауып аламыз. К денесінің жылдамдығы L-ға қарағанда көбірек. Жоқ, бұл дұрыс емес, иә. Біздікі L К-ға қарағанда көбірек болу керек. Мына жерде К-ға қарағанда L көбірек. Енді қараймыз. M денесі мына К мен L-ға қарама-қарсы болғандықтан, оның таңбасы минус болып кетеді. Сондықтан график бойынша ол теріс болып тұру керек. Яғни К L-дан кішкентай, M-нің таңбасы минус болғандықтан ол төменге қарап тұрады. Яғни В жауабын қарастырамыз. Мына жерде неліктен С жауабы дұрыс емес дейтін болсаңыздар, М денесінің жылдамдығы ол плюс мәнде алған. Бізде минус мәнде болу керек. Мына жерде L мәніндегі таңбасы минус болғандықтан оны аламаймыз. Өйткені ол жерде плюс мәнде шығу керек. Яғни дене қозғалысы оңға деп бағытталатын болса, М денесі ол қарама-қарсы бағыт болғандықтан оның мәні минус болады. Сондықтан график бойынша оның таңбасы, график бойынша оның суреті төменге қарап тұрады. Мұнда жауап В болады. Так, енді 8-ші есебімізге келетін болсақ, 8-ші есебімізде 28 метр секунд жылдамдықпен бірінші дене лақтырылады, екінші денені 2 секундтан кейін лақтырылатын болса, олар бір жерде кездеседі. Сол денелердің кездесу уақытын тап деген. Бірінші дене үшін бірінші биіктікті жазатын болсақ, яғни белгілі бір биіктікте екеуі де бірдей биіктікте кездесетін болса, бірінші дене үшін В нолевой Т жоғары қарай болғандықтан минус болады. GT квадрат бөлінген 2 болады. Екінші дене үшін биіктікті жазатын болсақ, 2 секундтан кейін деп айтылып тұр ғой. 2 секундтан кейін деп айтылғаннан кейін, мына жер В нолевой 1 болатын болса, мына жер В нолевой 2 Т азайтылған 2 болады. Яғни уақытымыз 2 секундтан кейінгі болғандықтан, 2 секунд ол азырақ қозғалады деген сөз ғой. Формула осылай түрленеді. Биіктіктер бірдей болғандықтан, мына жердегі теңдеуімізді теңестірсек болады, сонда В нолевой 1 Т азайтылған GT квадрат бөлінген 2, мына жақта В нолевой 2 Т азайтылған 2 азайтылған G Т алынған 2 квадраты бөлінген 2 болады. Енді мәндерін қоятын болсақ, В нолевой 1-кі бізде 28-ге тең, 28 Т азайтылған еркін түсу үдеуіміз 10-ға тең, яғни бізде берілген, 10-нан 2-ні азайтатын болсақ, бөлетін болсақ, 5 Т квадрат болады. Мына жерде В нолевой 2-міз бізде 20-ға тең, 20, жақшаны сразу ашып жіберетін болсақ, былай көбейтіп, 20 Т азайтылған бізде 20 болады, Жоқ, 20 Т азайтылған 40 болады. Кешірім сұраймын. Одан кейін бізде 10-ды 2-ге бөлетін болсақ, 5 болады. И бізде қысқаша көбейту формуласы бойынша осы жердегі формуламызды ашатын болсақ, Т квадрат азайтылған 4Т и азайтылған бола ма? Жоқ, қосылған болады екен, қосылған 4 болады бізде, Одан кейін мына жерде де үшеуіне кезек-кезегімен жақшаны ашып жіберетін болсақ, 28 Т азайтылған 5 Т квадрат, 20 Т азайтылған 40 азайтылған 5 Т квадрат азайтылған бізде 20 Т. Жоқ, мына минус пен мына минус бізде плюсті беріп жібереді, сонда плюс болады. Плюс 20 Т. И минус пен плюс бізде минус беретін болғандықтан, мына жер 20 болады.
Енді біз бірдей бірінші мына бетіндегі сол жағымызда өрнекті сол күйі қалдыратын болсақ, мына жерде бірдей өрнектерді жазып алатын болсақ, 20 мен 20 бірдей өрнек болғандықтан екеуі қосылып кетеді, иә. Өйткені екеуінің алдындағы таңбасы плюс болып тұр. Мына жерде минус пен минус болып тұрған жоқ па? Яғни екеуі қосылады и таңбасы минус қойылады. Сонда минус 40-тан 20-ны азайтқанда қанша болады деп тұр ғой? Минус 60 болады. И 5t квадрат. Алдында минус бар. Қарасақ, минус 5t квадрат, мына жерде минус 5t квадрат. Екеуі бірін-бірін жойып жібереді, иә. Минустармен қосып жойылып кетеді. Одан кейін бізде 28t тең болады 40t азайтылған 60 деген болады. Осы жерден біз 60-ты теңдіктің ар бетіне өткізсек, 28-ді оң жағына қарай өткізсек, 40-ты азайтылған 28-ті болады. 40-ты 28-ден азайтатын болсақ 12, сонда 60 тең болады 12-ті. Осы жерден т-ны табатын болсақ, 60-ты 12-ге бөлеміз. 60-ты 12-ге бөлетін болсақ, 5 деген жауапты аламыз. 5 секунд. Яғни бірінші дене 5 секундта қозғалған кезде, одан кейінгі денеміз 2 секундтан кейін, яғни 2 секундтан кейін деген 3 секундта қозғалған кезде екеуі бір жерде кездеседі деген сөз. Так. Енді келесі есепті жазатын болсақ, бірінші алдыңғы есепті өшіріп тастаймыз. Келесі есеп бойынша бізде бастапқыда тыныштықта тұрған диск тұрақты бұрыштық жылдамдықпен айнала бастайды. 4 секунд ішінде 8 айналым жасаса, осыдан кейін тағы 6 секундтың ішінде дәл сол жылдамдықпен айналады. Сол кезде қозғалыстың бүкіл уақытындағы диск қанша айналым жасады? Бірінші бізде Т1 тең болады 4 секундқа деп жаза аламыз. N1-іміз 8 айналым жасады, иә. Одан кейін Т2 берілген, бізде 6 секунд деп N2 белгісіз. Осыны тауып аламыз. N2-ні қазір формула бойынша. Сосын бізде жалпысы сұрап тұр ғой. Яғни жалпы дегеніміз не? N1-ді N2-ге қосу деген сөз ғой. Бұрыштық жылдамдықтың формуласы бойынша бізде омега тең болады 2π бөлінген т. Осы жердегі т-мыз бізде Т1-ге тең болады, иә. Т1-іміз ол бізде кішкентай Т1 тең болады N1-ге. Сонда 4-ті 8-ге бөлгенге тең. Ол 0,5 болады. Осы жерде т-ның орнына алып келіп қоятын болсақ, 2π бөлінген 0,5 ол бізде 4π-ға тең болады. Бұрыштық жылдамдықты тауып алдық. Бізге есепте айтылып тұр, осыдан кейін дәл сол жылдамдықпен қозғалады деп. Дәл сол жылдамдықпен қозғалатын болса, омега өзгермейді. Яғни мына жерге Т2-ні қоямыз да, Т2-міздің мәні қандайға тең? Яғни периодымыз. Кішкентай Т2 бөлінген N2. Формуланы жазатын болсақ, омега тең болады 2π Т2 бөлінген N2 деп жазамыз. N2-ні жоғары қарай шығып кетеді, иә. Яғни мына жердегі бөлініп тұрған көбейту қылатын болсақ, N2 жоғары қарай шығып кетеді. Сонда бізде омега тең болады 2πn бөлінген кішкентай Т2 болады. Осы жерде n-ді тауып алсақ, омега кішкентай Т2 бөлінген 2π болады. Омега бізде 4π-ға тең. Көбейтілген уақытымыз 6 секундқа тең, бөлінген 2π. 2π мен 4π қысқарады, мына жерде 2 қалады. 2-ні 6-ға көбейтсек 12. Яғни екінші айналым саны бізде 12-ге тең. Бізге жалпы айналым тап деп тұр ғой. Бірінші айналым бізде 8-ге тең, екінші айналым саны бізге 12-ге тең. Яғни 8-ді 12-ге қосамыз, сол кезде бізде 20 деген мәніміз шығады. 20 дегенді белгілейміз. Келесі есепке көшетін болсақ енді.
Бізде айтылып тұр, Ахмет пен Жақып жүгіруге арналған жолақта бір бағытта қозғалады, тұрақты жылдамдықпен жүгіріп келе жатыр. Қозғалыстың кез келген уақыт бөлігінде төмендегі графиктердің қайсысы дұрыс дейді. Қараймыз. Екеуі бір бағытта қозғалып келе жататын болса, жылдамдықтарының мәні плюс болады, иә? Мынау плюс, егер де мынаның астында кетіп бара жатса, минус болады. Екеуінің де бағыттары плюс болғандықтан бір бағытта қозғалып келе жатыр ғой. Екінші біз графикті қарастыра аламыз. Егер де мына Ахметка астында болған кезде, ол кезде қарастыра алмайтын едік. Неліктен? Өйткені ол кезде екеуі бір-біріне қарама-қарсы жүріп келе жататын еді. Екеуі бағыттас болған кезде оның жылдамдықтарының мәндері плюс болады. Ал енді координатаның уақыт бойынша тәуелділік графигін қарастыратын болсақ, бізде Ахмет пен Жақып, иә, уақыт бойынша, мысалға, координатасы, мысалы, Ахметтікі оңға қарай, біреуінікі теріс дейді. Бір жолақта бір бағытта кетіп бара жататын болса, мына дене бола алмайды, иә? Өйткені Жақып не істеп жатыр? Минус болатын болса, ол артқа қарай қозғалу керек. Ахмет сонда алға қарай қозғалып тұр. Бізге алға және артқа қарай қозғалатын болса, олар бір бағытта қозғаламай қалады. Сонда бірінші жауапты аламаймыз. Мына жерде қарастырып көрейік. Біреуі тежеліп жатыр деген сияқты қарастырамыз. Яғни бір бағытта жүгіріп келе жатыр ғой мына жерде. Яғни біреуі тоқтап жатыр. Тоқтауға ұмтылып жатыр, Жақып. Біреуі жүгіруге ұмтылып жатыр. Екеуі бірақ бір жерде кездеседі деп айтып тұр. Бізде жүгіруге арналған жолақта бір бағытта тұрақты жылдамдықпен жүгіріп келе жатыр. Қозғалыстың кез келген уақытында дұрыс болуы мүмкін жауаптары. Есеп барысында бізге айтылмай тұр, иә? Жақып пен Ахмет қай жерден бастады координатаның нүктесінен. Бірақ бір бағытта екені айтылып тұр. Яғни, мысалға қара. Мына жерде Жақыптың жылдамдығы Ахметтікіне қарағанда көбірек болатын болса, онда ешқашан Ахмет пен Жақып екеуі кездеспейді. Өйткені тұрақты жылдамдықпен қозғалып тұр ғой. Яғни бұл тежеліп жатқан жоқ. Тежеліп жататын болса, ол кезде график төменге қарамайтын еді, да? Мұнда үшіншісін де қарастырамаймыз. Тек екі ғана болып тұр. Келесі бізде радиусы 10 метр шеңбер А нүктесін Б нүктесіне дейін қозғалған дененің жүрген жолымен орын ауыстыруы. Дененің жүрген жолы ол бізде А нүктесінен Б нүктесіне дейін осы жер. Яғни дененің қарасақ біз 4-тен 1 жүріп отырық, иә? Формула бойынша бізде 4-тен 1 жүретін болсақ, 2 пи r еді ғой, шеңбердің формуласы. 4-тен 1 болса, оны 4-ке бөле саламыз. Мына екеуі қысқарады. Мына жерде 1, мына жерде 2 болады. Радиусымыз бізде 10-ға тең, иә? 10-ды 2-ге бөлетін болсақ, 5 пи деген жауапты аламыз. Яғни бізде жүрген жолымыз 5 пиға тең. 5 пиға тең болатын болса, мыналарды қарастырмай қоямыз да, жауабымыз так. В жауабы болады. Так. Орын ауыстырды. 10 болатын болса бізде 5 пи болады. Дұрыс. Орын ауыстыру, бірақ 10 тұпырасы 2 болып тұр ғой. Мына жерде жауабы қате болып тұр. Өйткені қараңдар, мына жағы 10 болатын болса, мына жағы 10 болатын болса, бізде катет, гипотенуза емес па? Мына 10, мына 10. Катеттер тең болатын болса, орын ауыстыру 10 тұпырасы 2-ге тең. Мынау 5 пи орын ауыстыру. Жүрген жолы бізде орын ауыстырумыз
10 түбірас 2-ге тең болу керек. Мынада 5 пи тұр, мына жақта 10 түбірас 2 тұр. Жауаптарында қате бар деген сөз сонда. 11-ші есепте қате бар. Жүрген жолымыз бізде 5 пиға тең болады, ал орын ауыстырымыз 10 түбірас 2-ге тең. Келесі есепке көшсек енді, дене 3 секунд бойы еркін түсті, сол уақыт аралығында қандай биіктіктен құлайды? Еркін құлаған кездегі биіктіктің формуласы бізде g(t) квадрат бөлінген 2-ге тең, иә? Сонда 10 t квадратымыз бізде 9-ға тең, яғни 3-тің квадраты болады, бөлінген 2. 10-ды 9-ға көбейтіп 2-ге бөлетін болсақ, 45 деген жауапты аламыз. Тік жоғары лақтырылған кезде ең жоғарғы нүктесінде, яғни ең жоғарғы нүктесіне жеткен кезде қандай шама 0-ге тең болмайды деді. Жылдамдығы 0-ге тең болады, иә? Бұл емес. Тік бағыттағы жылдамдығы дейді. Тік бағыттағы жылдамдығы да 0-ге тең. Кинетикалық энергия деген ол бізде формуласы бойынша mv квадрат бөлінген 2 емес па? Соңғы жылдамдығымыз 0-ге тең болып кеткендіктен бұл да 0-ге тең болады. Кинетикалық энергиясы 0-ге тең. Яғни 0-ге тең болғандықтан бұл жауапты қарастырамыз. Яғни еркін түсу үдеуі. Еркін түсу үдеуі ешқашан мәні өзгермейді. Ол тұрақты мәнде қалады. Келесі бізде 14-ші есебімізге көшетін болсақ, радиусы 3 метр шеңбер бойымен бір қалыпты қозғалып келеді. Егер оның сызықтық жылдамдығы 6 метр секунд болса, центрге тартқыш үдеу. Центрге тартқыш үдеудің формуласы бізде қандай? v квадрат бөлінген r, иә? v квадрат болғандықтан 6-ның квадраты бізде 36-ға тең, бөлінген 3. 36-ны 3-ге бөлетін болсақ, 12 деген жауапты қарастырамыз. 15-ші есепке келетін болсақ, 45 градус бұрыш жасап, 28 метр секунд жылдамдықпен лақтырылған топтың ұшу уақытын табамыз. Ұшу уақыты дегеніміз ол 2t көтерілу уақытына. Ал бізде t көтерілу дегеніміз неге тең? v нолевой синус альфа бөлінген g-ға тең емес па? v нолевойымыз бізде 28-ге тең. Синус альфа бізде берілген, синус 45 градуста 0,7-ге тең. И бөлінген 10. 2 қазір есептейтін болсақ, 28-ді 0,7-ге көбейтіп 10-ға бөлетін болсақ, бізде 1,96 деген мәнді аламыз. Осы жерге жазылайын. Сонда 2-ні 1,96-ға көбейтетін болсақ, біз 3,92 деген мәнді аламыз. 3,92. Оны жуықтап 4 секунд деп қарастыра берсек болады. Еркін құлаған дененің, келесі есепке көшсек енді, еркін құлаған дененің 7-ші секундтағы жүріп өткен жолы. Яғни белгілі бір уақытта жүріп өткен дейтін болса, онда біз мына формуламен аламыз. hn тең болады g бөлінген 2, 2n алынған 1. n-нің орнына бізде қаншасыншы секундта құлап жатқаны қарастырамыз. Яғни n-нің орнына 7-ні қоятын болсақ, біз hn-ді табатын болсақ, hn-іміз, яғни былай жазсақ болады. h7. 7-ші секундтағы мәні. g-ді 2-ге бөлетін болсақ, ол жерде 5 шығады. Мына жерде 2 көбейтілген 7 азайтылған 1 болады. 2-ге 7-ні көбейтсек 14, 14-тен 1-ді алатын болсақ 13, 13-ті 5-ге көбейтетін болсақ 65 метр деген жауаптан аламыз. Қозғалыста дененің координатасы осындай болатын болса, минус 25 қосылған 3-ті қосылған 2-ті квадрат. Ол кезде жылдамдықтың теңдеуін жазады. Жылдамдықтың теңдеуін жазатын болсақ, мысалы, қозғалыстың координатасының теңдеуі бізде v нолевой қосылған x нолевой қосылған v нолевой t қосылған at квадрат бөлінген 2, иә? Жылдамдықтың теңдеуі бізде v тең болады, v нолевой қосылған at болады. Яғни бізге мына жерде v нолевойымыз бізде қарасақ 3-ге тең болып тұр.
Сонда мына жерге 3-ті қоямыз. Қосылған А-ның орнына мына жерде А бөлінген 2 2-ге тең болып тұрған жоқ па? Сонда А бөлінген 2 2-ге тең болып тұратын болса, А-ның өзі 4 метр секунд квадратқа тең. Сонда А-ның орнына 4 қоямыз. Қасына тына жалғай саламыз. Яғни біздің жылдамдықтың теңдеуі 3 қосылған 4-ті болады. 18-ші есебімізге келетін болсақ, дене шеңбер бойымен тұрақты жылдамдықпен қозғалады. Егер дененің жылдамдығын түбірасы 2 есе кемітсек, траекторияның радиусын 2 есе арттырсақ, дененің центрге тартқыш үдеуі өтеді. Центрге тартқыш үдеудің формуласы бойынша v квадрат бөлінген r. Мұнан бастақпа деп қарастырсақ. Бастақпа деп нолевой емес қой. Енді бізде өзгергендегісін жазатын болсақ, А центрге тартқыш, түбірасы 2 есе өзгерді деген сөз, v бөлінген түбірасы 2 ғой. Бұл квадрат алады сосын. Бөлінген бізде астыңғы жағында радиусымыз қанша есе өзгереді? 2 есе артады деп тұр. 2 есе артатын болса 2r болады. Сонда үстіңгі жағында v квадрат, астыңғы жағында r болады. Түбірасы 2-ні квадраттайтын болсақ, бізде астыңғы жағында 2 шығады. Тағы радиусымыздың 2 есе артқан түрдегі формуласы бойынша 2-міз бар, 2-ге 2-ні көбейтетін болсақ 4 болады бізде. Ал v квадрат r деген ол бізде бастапқы центрге тартқыш үдеуді береді. Сонда формуламыз былай қорытылып шығады. А центрге тартқыш тең болады. V квадрат бөлінген r бізде А центрге тартқыш нолевойға тең емес па? Астыңғы жағында бөлінген 4. Яғни денеміз бастапқы күйінен 4 есе азайды деген сөз. Центрге тартқыш үдеу. Так, 19-ші есепке келетін болсақ енді. Видео жүріп жатыр ма? Бір қарап жіберейін. Аха, жүріп жатыр екен. Вертикаль жоғары лақтырылған дененің 6 секундтағы орын ауыстыру 0-ге тең болса, дененің бастапқы жылдамдығы. Вертикаль жоғары лақтырылған дененің 6 секундтағы орын ауыстыруы 0-ге тең болса, яғни көтерілу уақыты ғой бізде. Т көтерілу уақыты ол Т түсу уақытына тең. Т түсу уақытына тең болатын болса, бізде v тең болады v нолевой алынған g деген формуламыз бар емес па? Осы жерде төменге түсіп жатыр деп қарастыратын болсақ. Жоғары қарай көтеріліп жатыр деп қарастырайық. Жоғары қарай көтеріліп жатыр деп қарастыратын болсақ, ең жоғарғы нүктесіндегі жылдамдығымыз бізде 0-ге тең ғой. Сол кезде бізде Т көтерілу, Т түсу деген керек жоқ болады. В нолевой белгісі бізде 10 көбейтілген 6 болады. 10 көбейту 6 60-қа тең. Сонда в нолевойды табатын болсақ, минус ол теңдік нару жеріне плюс болып өтеді. 60 метр секунд болады. Так, енді 60 метр секунд деген жауап жоқ. Неліктен жоқ? Өйткені вертикаль жоғары лақтырылған дене 6 секундта көтеріліп барып түспейді ол. Яғни 6 секундта жоқ, керісінше айтқаным ғой. 6 секундта көтеріліп барып түседі. Яғни көтерілгенге 3 секунд уақыт кетеді, түскенге 3 секунд уақыт өтеді. Біз мына кезде ұшу уақытын алып қойғанбыз ғой. Ұшу уақытын алып қойғандықтан біз ұшу уақыты 2Т көтерілу уақытына тең емес па? Сондықтан 2-ге бөліп жібереміз мына жерде. Сонда жауабымыз 30 метр секунд деген шығады. Мына жерде Т ұшуды емес, Т көтерілуді алу керек бізге. Сол кезде жауабымыз сразу 30 метр секунд шығады. Көтерілу уақыты сонда 3 секундқа тең ғой. Тыныштық күйінен қозғалып отырып, автомобиль қозғалысының соңғы секундында 28 метр жүрді. Егер оның соңғы жылдамдығы 30 метр секунд болса, оның үдеуі дейді.
тыныштық күйінен болатын болса, v нолевой нөлге тең, иә. Соңғы секундындағы жүрген жолы бізде 28-ге тең. Ал соңғы жылдамдығы 30 метр секундқа тең. Онда үдеуін тап деген. Үдеудің формуласы бойынша v алынған v нолевой бөлінген t еді. Осы жерде v нолевой нөлге тең болатын болса, v алынған t болады. Мына есепті қиып алатын болсақ, бұл жаққа симметриялық екен. Дұрыстап қиып алайық. Үдеуді тауып алдық бізде. Тыныштық күйінен қозғалатын машинаның бізде жолын табатын болсақ, v нолевой t қосылған a квадрат бөлінген 2, v нолевой нөлге тең. Сонда a квадрат бөлінген 2-нің өзі ғана қалады. Соңғы секундында дейтін болса, мынандай ғой, дене былай қозғалады да, белгілі бір жерде. Бізде айтып тұрды соңғы секундында деп. Соңғы секундында болса, мына жерде қарастыратын болсақ, осы соңғы секундында жүрген жолы 28 метр болып тұр. Яғни бізде барлық жолдан осы мына жерге дейінгі бастапқы жерден осы жерге дейінгі жолды азайтып тастасақ, 28 метр шықпай ма? Бізде барлық жолымыз осыған тең. Ал бізде келесі бастапқы орыннан мына жерге дейінгі орнымыз біз жазып алатын болсақ, оның теңдеуін S тең болады A T азайтылған 1 болмай ма? Өйткені соңғы секундтағының алдындағы уақытын таппаймыз біз. Бөлінген 2 болады. Енді осыдан S1 десек, S2 десек, S1-ден S2-ні азайтсақ, осы жердегі 28-ге тең болады. 28 тең болады, сонда S1 азайтылған S2. 28 тең болады AT квадрат азайтылған 2. Бұл жерде AT1 квадрат бөлінген 2 болды. 28 деп жазып аламыз. Астыңғы жағында ортақ бөлімі 2-ге келіп тұр. AT квадрат азайтылған AT квадрат қысқаша көбейту формуласымен ашатын болсақ, 2t болады. 2t ол a-ға көбейтіледі, минус a-ға. Минус мен минус плюс береді, сонда 2 a-t болады. И плюс t болады. Мына жердегі плюс 1 болады деген. Плюс 1 мен минус a көбейтілетін болса, минус a шығады. a-t квадрат плюс, мына жерде минус мән болғандықтан қысқарып кетеді. 2 теңдіктің ар бетіне өткізетін болсақ, біз 56 деген мәнді аламыз. Одан кейін бізде 20 AT азайтылған A деген формула шықты. A-ның орнында бізде V бөлінген T бар емес па? Сонда 56 тең болады. V бөлінген T көбейтілген T болады. Мына жерде T мен T қысқарады. Мына жерде V бөлінген T қалады. Бізде соңғы жылдамдығымыз мән берілген 30 метр секунд. Яғни мына жерде 30-ды қоятын болсақ, 56 көбейтілген 20 көбейтілген 30 азайтылған 30 T болады. 20-ны 30-ға көбейтетін болсақ, 600. 600-ді теңдіктің ар бетіне апарсақ, 56-дан 600-ді азайтамыз. Сол кезде минус 544 деген мән шығады. 544 тең болады минус 30 бөлінген T. Осы жерден T-ны тауып алатын болсақ, не істейміз? Мына T мен 544-нің орны өзгереді. Мына жерде минус бар, мына жерде минус бар. Сонда 30-ды 544-ге бөлетін болсақ,
0,100-155 дегенмен шығады. Бәрін дұрыс есептедік қой біз, иә? Түсіндім. Қай жерден қателескенін түсіндім. Мына жерде 20 деп жазып қойыппыз. 544 болмайды. 2 аты ғой бізде. 2 көбейтілген 30, 60 болады бізде. 60-ты теңдіктің ар бетіне өткізсек, -4 болады. Онда 30-ды -4-ке бөлеміз. -30-ды -4-ке бөлетін болсақ, 7,5 деген жауап болады. Үдеуді табатын болсақ, 30-ды 7,5-ке бөлеміз, иә, формула бойынша. 30-ды 7,5-ке бөлетін болсақ, 4 деген жауап аламыз. Келесі есеп бізде 50 метр биіктікте аэростаттан тас құлайды. Бір қалыпты жылдамдықпен түсіп жататын болса, онда жерге түсу уақыты дейді. Аэростат. Биіктігіміз берілген h. В0 бізге төменге қарай түсіп жататын болса, В0-дің таңбасы плюс болады. В0 Т. И бізде денені тас төменге қарай түсіп жатқан, яғни аэростаттың тас лақтырамыз. Барлығы төмен бағытта болғандықтан, еркін түсуде төмен бағытта, яғни мына жердегі таңба плюс болады. Формуламыз осылайша. Осы жерде бізде уақытты табатын боламыз. Биіктігіміз 50-ге тең. Бастапқы жылдамдығымыз 15-ге тең. Уақытымыз белгісіз. И бізде g-дің мәнін 10 деп алатын болсақ, 10-ды 2-ге бөлеміз, сол кезде 5t квадрат болады. Осы жерде барлығын 5-ке бөліп жіберетін болсақ, 10t азайтылған 3t қосылған t квадрат болады. 10-ды теңдіктің ар бетіне өткізетін болсақ, t квадрат қосылған 3t азайтылған 10 тең болады, нолевой болады. Дискриминантты таба саламыз. Дискриминантты табатын болсақ, 9 азайтылған 4 көбейтілген 10 болады. Азайту емес, мына жерде қосылып кетеді, иә? Өйткені минуспен, 10-ның алдындағы минус плюсті беріп жүреді. Сонда 49 болады. 49 деген ол бізде 7-дің квадраты. Т1 мен Т2-ні табатын болсақ, Т1-ді табатын болсақ, мына жер плюс болғандықтан минус 3 болады. Қосылған 7 бөлінген 2 болады, иә? Сонда минус 3-ті 7-ге қосатын болсақ, 4 болады. 4-ті 2-ге бөлсек 2 секунд шығады. Астыңғы жағына минус 7, минус 3 минус 7 бөлінген 2. Үстіне минус 10 болады. Минус 10-ды 2-ге бөлетін болсақ, минус 5 секунд. Минус деген уақыт жоқ, иә? Сонда мына жауапты қарастырамыз. Үстіңгі жауапты алатын болсақ, ол А жауабында екен. Келесі енді 22-ші есеп. Алдыңғы есепті боламын дейтін болсаңдар. Бұрыштық жылдамдықтары 0,9 радиус и 0,4 радиус бөлінген секунд. А денесінде 0,9 болады, Б денесінде 0,4 болады. Бір бағытта қозғалып жатыр. Осылардың кездесетін уақыты. Бізде формула бойынша бұрыштық жылдамдық тең болады фи бөлінген т емес па? Осы жердегі т-ны табатын боламыз. Т-ны табатын болсақ, фи бөлінген омега болады, иә? Омега бізде, қараңдар,
салыстырмалы болып тұр, өйткені екеуі бір бағытта қозғалады. Омега салыстырмалы болатын болса, мына жерде салыстырмалы деп жазып қоямыз. Салыстырмалы деген енді бір бағытта болып тұрғандықтан не істейміз? Оларды азайтамыз. Азайтатын болсақ 0,9-ды 0,4-тен азайтамыз. Сол кезде 0,5 радиус бөлінген секунд болады. Үстіңгі жағында біздегі пи бөлінген 3 деген мәнге тең. Бұрышымыз и бөлінген 0,5. 0,5 жоғары қарай шығып кетеді. Сонда 0,5 пи бөлінген 3 болады. 0,5-ті біз 2-ден 1 деп жаза аламыз, 2-ден 1 пи, астыңғы жағында 3 бар. Сонда пи бөлінген 6 деген мәніміз шығады. Жауаптардың арасында пи бөлінген 3 пи бөлінген 6. Нөл бүтін оннан төрттен азайтатын болсақ 0,5 шығады. Дұрыс. Осы жерден уақыт табатын болсақ, дұрыс. Түсіндім. Қай жерден қателескенімді түсіндім. Бізде мына жерде бөлген кезде қасына барады екен ғой. Сол кезде пи бөлінген 2 деген мәніміз шығады. Жоқ, пи бөлінген 1,5. 3-тен 0,5-ға көбейтсек 1,5 шығады ғой. 1,5-ді біз қалай жазсақ болады? Пи бөлінген 3 бөлінген 2 деп. 2 сонда жоғары қарай шығып кетеді. 2 пи бөлінген 3 болады. 2 пи бөлінген 3 деген жауабымыз квадрат. Келесі есеп енді. Биіктігі 80 метр мұнарадан 2 тас тасталды. Біреуі еркін, екіншісі 2 секундтан кейін 40 метр секундпен тік төмен лақтырылды. Денелер жер бетінен қандай биіктікте кездеседі дейді. Біріншісі еркін лақтыратын болса, h тең болады gt квадрат бөлінген 2-ге болады, Екіншісі нолевой. Бізде 2 секундтан кейін лақтырылады, 2 секундтан кейін лақтырылатын болса, бұл т азайтылған 2 болады. Яғни лақтырып жатқан уақытымыздан 2 секунд кеш деген сөз ғой. Төмен қарай лақтырылатын болғандықтан бізде плюс таңба қойылады, Өйткені еркін түсуде уақытымен бірдей. G т азайтылған 2 квадраты болады. Екеуінде де биіктік бірдей болғандықтан кездеседі ғой, яғни бір жерде кездесетін болғандықтан теңестіреміз. Теңестіретін болсақ, gt квадрат бөлінген 2, мына жерде нолевой т азайтылған 2 қосылған. G'ді 2-ге бөлетін болсақ, 5 болады. Осы жерден қысқаша көбейту формуласын сразу ашып жіберейік. Т квадрат азайтылған 4-ті қосылған 4 болады. Мына жерде бізде 5-ті квадрат шығады. G'ді 2-ге бөлетін болсақ, мына жерде жақшаны ашып жібереміз. Сразу мәндерін қойып жазып жіберетін болсақ, нолевойды бізге 40-ты т-ға көбейтсек 40-ты болады. 40-ты 2-ге көбейтетін болсақ, минус 2-ге 80 болады. Қосылған бізде 5-ті т квадратқа қосатын болсақ, көбейтетін болсақ, 5-ті квадрат азайтылған 5-ті минус 0,4-ге көбейтсек 20-ты минус қосылған 20 болады. 5-ті квадраттан 5-ті квадрат екеуі де плюс болғандықтан қысқартып жіберсек болады. 40 пен 20. Мына жердегі 20-ның алдындағы таңба минус болғандықтан екеуі азайтылып кетеді. Мына жақта 0 қалады. 20-ты мына жер минус 60 болады. Минус 60-ты теңдіктің ар бетіне өткіземіз. Сол кезде 20-ты
Уақытымыз мында 60-ты 20-ға бөлсек 3. Яғни 3 секундта денелер не істейді? Бірінші дене сонда 3 секундта қозғалады деген сөз. Ол екінші дене 1 секундта қозғалады. 2 секундтан кейін лақтырады екен. Енді яғни 3 секундта лақтырылған кездегі дененің биіктігін анықтап алсақ, еркін құлағанда 10 көбейтілген бізде 3-тің квадраты бөлінген 2 емес па? Осы жерде 10 көбейту 9 бөлінген 2, яғни 45 болады. 45 метр деп жазып, жауабын белгілесек бола ма дейтін болсаңдар, болмайды. Неліктен? Өйткені бізде еркін құлағанда биіктігін тап деп тұрған жоқ. Денелердің жердің бетінен биіктігін тап деп тұр. Жердің бетінен болатын болса, олар 45 метрге дейін жол жүрді ғой. Яғни 45 метрден кейін 80 метрден 45 метрді азайтатын болсақ, жердің бетінен осы жерге дейінгі биіктік шығады. Ол бізде 35-ке тең. Бұл С жауап. Келесі енді бізде 24-ші есепте бұрыштық жылдамдығы берілген, айналым саны берілген. Формула бізде 2π бөлінген т, иә. Т-ның орнына біз не деп жаза аламыз? Т бөлінген n деп жаза аламыз. Осы жерде омега тең болады 2π бөлінген т бөлінген n болады. n жоғары қарай шығып кетеді. Сонда формуламыз 2π n бөлінген кішкентай т болады. Осы жерден кішкентай т-ны тауып алатын болсақ, просто омега екеуінің орнын ауыса салады. Сонда 2π n бөлінген бізде омега болады. Үстінде 2π айналым саны 800-ге тең. Бізде бұрыштық жылдамдығымыз 2π-ға тең. 2π-лар қысқарып кетеді. Жауабы 800 секунд деген болады. Келесі есепке көшетін болсақ, енді дененің радиусы 2 метр, шеңбер бойымен 25 герц жиілікпен айналатын болса, сызықтық жылдамдық. Сызықтық жылдамдықтың екі формуласы бар бізде, иә. 2πr бөлінген т, екіншісі 2πr көбейтілген нью болады. Осы жердегі жиілік бойынша қарастыратын болғаннан кейін жиілік жазамыз, иә. Сонда 2 көбейтілген 3/14 пидің мәні, r-дің мәні бізде 2-ге тең, көбейтілген 25. 2-ні 2-ге көбейтсек 4, 4-ті 25-ге көбейтсек 100, 100-ді 3/14-ге көбейтсек 314 деген мәнді аламыз. Так, аны қиып алатын болсақ енді. Келесі бізде кішірейтіп алайық. Кішіріп кеткен сияқты, иә. Биіктігі 45 метр мұнарадан 96 километр қашықтықта келе жатқан жеңіл көлік тұр дейді. Мұнарадан горизонталь бағытқа 20 метр секунд жылдамдықпен допты лақтырылған кезде көлік орнынан үдемелі қозғала бастайды. Орнынан болатын болса, бастапқы жылдамдығы 0-ге тең. Егер доп көліктің ішіне түсетін болса, осы берілген денелерді қолданып сұрақтарға жауап беріңіз дейді. Доптың көлікке түсу уақыты дейді. Мынау бізде лақтырылған дене, яғни ол горизонталь бетке лақтырылып тұр ғой. Горизонталь бетке лақтырылатын болса, былай қарай. Vx болады. V0, сонда V0 бастапқы жылдамдық Vx-ке тең деген сөз ғой. Ол 45 метрден лақтырылған кездегі уақытты алатын болсақ, біз еркін құлаған кезде уақытты қарастыра береміз. Дене еркін құлады деп. Сол кезде бізде 2-ні 45-ке көбейтіп 10-ға бөлетін болсақ, 3 деген секунд аламыз. Көлік доптың
көлікке түскен кездегі мұнарадан қашықтығы дейді. Топтың көлікке түскен кездегі мұнарадан қашықтығы. Енді бізде мынау 20 метр секундпен лақтырылған кезде оның бірінші қай жерге түсетінін тауып алуымыз керек болды. Қай жерге түсетінін тауып алатын болсақ, Vx тең болады осы уақытқа. Vx бізде 20-ға тең, көбейтілген 3. Онда ол мына жерге түсетін болса, яғни мына жермен мына жердегі аралық бізде 60 метрге тең деген сөз ғой. Топтың көлікке түскен кездегі мұнарадан қашықтығы 60 метрге тең де сонда. Осы уақытта көліктің жүріп өтетін қашықтығы ол бізде мына 96-дан 60-та азайтқанға тең болады. 96-дан 60-та азайтатын болсақ, 36 метр жол жүреді. Келесі бізде көліктің үдеуін сұрап тұр. Көліктің үдеуі 36 метр секунд, жоқ, 36 метр секунд деп мұға кешірім сұраймын. S тең болады 36 метрге. Мұнарадан жерге түсем дегенше 3 секунд уақыт кететін болса, көлік 3 секунд қозғалды деген сөз ғой. Осы жерден аны табамыз. Дене тыныштықта тұрған кезде v0, яғни орнынан қозғалды деп тұр ғой. v0 нөлге тең болады. Сол кезде бізде үдеуді табатын болсақ, S тең болады AT квадрат бөлінген 2 деген формуламен анықтап аламыз. Осы жерден аны тауып алатын болсақ, біз 2S бөлінген T квадрат деген формула арқылы табамыз. Мұнда 2-ні 36-ға көбейтіп, уақытымыз бізде 3 емес пе? 3-дің квадраты 9-ға тең. 36 мен 9 қысқарады, мына жерде 4 болады. 2-ге 4 көбейтсек, 8 метр секунд квадрат деген сөз. Топ көлікке түскен кезде көліктің жылдамдығы дейді. Үдеудің формуласы бойынша v алынған v0 бөлінген t болады, иә. Осы жерден v-ны табатын болсақ, v0 қосылған at болады. v0 нөлге тең болатын болса, бізге at-ның өзі ғана қалады, иә. A бізде 8-ге тең, уақытымыз 3-ге тең. 8-ді 3-ге көбейтетін болсақ, 24 метр секунд деген сөз. Келесі енді бізде 31-ші есеп. 31-ші есепте суретте көрсетілген материялық нүктенің қозғалыс графигі берілген. Материялық нүктенің 0-ші және 3-ші секунд уақыт аралығындағы жүрген жолы. Яғни 0 және 3-ші секунд. VT графигі берілген кезде S-ті тап дейтін болса, просто мына аралықтағы аудандарды таба салсақ болды. Яғни мына жерде тікбұрышты үшбұрыш болып тұрған жоқ па? Тікбұрышты үшбұрыштың ауданын, мына төртбұрыштың ауданын тауып, екеуін қоса салатын болсақ, бізде 0-ден 3-ші секундқа дейінгі жүрілген жол шығады. Мына жердегі ауданы 1-ден 3-ге дейін ол бізде 2, сонда ұзындығы 2-ге тең, ал ені бізде 8-ге тең. Үшбұрыштың ауданы бойынша А көбейту Б еді. 2-ні 8-ге көбейтетін болсақ, төртбұрыштың ауданы 16-ға тең деген сөз. Енді үшбұрыштың формуласы бойынша бізде тікбұрышты үшбұрыштың А H көбейтілген бөлінген 2 деген ғой. А бізде мына жерге дейін қашықтық, ол бізде 1-ге тең, е. H дегеніміз мына жерден 0-ден 8-ге дейін 8-ге тең бөлінген 2. Мұнда 8-ді 2-ге бөлетін болсақ 4. 16-ны 4-ге қосатын болсақ, бізде 20 деген мәліміз шығады. 4 секундтағы жолы, яғни тағы да мынау үшбұрыш қосылады деген сөз ғой. Осы үшбұрыш қосылатын болса, 4 секундтағы жолы былай жазамыз да.
осы жердегі тікбұрыш үшбұрышты табамыз. Яғни мына жерден мына жерге дейін ол 1 секунд жүреді, жоғары қарай 8. Тағы да дәл осындай формула шығады, иә. 1 көбейтілген 8 бөлінген 2 ол 4 метр. 4 метр, мынау 4 метрге тең, мынау 4 метрге тең, мынау 16-ға тең. Сонда 4-ке 4-ті қоссақ 8, 8-ге 16-ны қоссақ 24 деген мәлімет шығып келеді. 32-ші есепте енді. 32-ші есепте велосипедпен бір қаладан екінші қалаға жол жүрді. Жолдың алғашқы 50 километрін сағатына 25 километр жылдамдықпен жүреді. Бұны қиып алайық. Жазып қояйық. Алғашқы 50 километрін сағатына 25 километр деген ол бізде жылдамдық. Жылдамдығымыз, бірінші жылдамдығымыз 51 километр, 25 километр сағатына тең деген сөз. Енді одан кейінгі S2-міз бізде 80 километрге тең. Оны 40 километр сағатына жүріп өтеді деп айтып тұр. Ал одан кейінгі қашықтықта, яғни үшінші қашықтығымыз 70 километрге тең. Оның жылдамдығын бізде 35 километр сағатына жүріп өтті деп тұр. Алғашқы жолдың екі бөлігінде, яғни осы S1 мен S2 бөлігіндегі орташа жылдамдығын тап деп тұр. Бірінші сұрап жатқан есебімізде. Ол үшін уақыттарын тауып алайық бірінші. Уақыттарын табатын болсақ, мына жерде S1-ді V1-ге бөлетін болсақ, бізде уақыт шығады, сонда 2 сағат болады. T1-іміз 2 сағатқа тең. Мына жерде 80-ді 2-ге бөлетін болсақ, 2 сағат болады. Мына жерде 2-ін бөлетін болсақ, тағы да 2 сағат болады. Яғни әр жолдың бөлігін 2 сағатта жүріп өтті. Уақыттар тең болатын болса, орташа жылдамдық қалай болатын еді? Алғашқы 2 бөлігі деп тұр ғой. Сонда мынаны қарастырамыз деген сөз ғой. Түсінікті ғой, ә? Уақыттары тең болатын болса, бізде V1 қосылған V2 бөлінген 2 деген формуламен шығара саламыз. Сонда V1-іміз бізде 25-ке тең, V2-міз бізде 40-қа тең. Бөлінген 2. 65-ті 2-ге бөлетін болсақ, 32-де 5 деген жауапты аламыз. Одан кейін соңғы 2 жолдың бөлігіндегі жылдамдық. Яғни бізге мынаны айтып тұр. Ол жерде де уақыттары тең, е? Сонда уақыттары тең болатын болса, бізде V2 қосылған V3 бөлінген 2 болады. V2-міз бізде 40-қа тең, V3-міз 35-ке тең, бөлінген 2. 40-ты 35-ке қоссақ 75 болады. Оны 2-ге бөлетін болсақ, 37-де 5 деген жауапты аламыз. 37-де 5. Яғни жауабымыз А жауабы мен H жауабы болып тұр. Келесі есебіміз енді 33-ші есепте 4 вектордың шамасы берілген. Келесі мәндерді сәйкестендіріңіз еді. Қараңдар. F4 пен F1-ді қосамыз. F1 мен F4. F1 бізде былай қарап тұр. F4-іміз оны жанына былай қарай жазатын болсақ, денені егерде F1 бөлігімен тартатын болсақ, және F4 бөлігімен тартатын болсақ, ол дене F3-ке қарама-қарсы түрде қозғалады. F3-ке қарама-қарсы түрде қозғалатын болғандықтан, жауабымыз бізде қалай шығады? Так. Осылай. Аха.
минус f3 болу керек негізі. Мына жерде барлығын қосатын болсақ, қараңдар. Бізде былай болып тұрған жоқ па? F4-ті мына жерге қосатын болсақ, оның бағыты былай қарай болады. Осы бағыт бізде F1-ге тең болып тұр. Яғни F1-іміз былай қарай қозғалады. F1-іміз былай қарай қозғалатын болса, оған қарама-қарсы бағытта бізде дәл сондай F1-ге қарама-қарсы күшіміз пайда болып тұр. F3 пен F4-ті қосқан кезде. Онда екеуін қосатын болсақ, екеуін бірін-бірін жойып жібереді, тек қана F2 ғана қалады. Онда F2-нің мәні мына жерде бізде F2 деген жауабымыз шыға келеді. Осылай. Неге жауап осылай болу керек? 34-ші есепке келетін болсақ, 20 метр секунд бастапқы жылдамдықпен көкжиекке 45 бұрыш жасай лақтырылды. 2 секундтан кейінгі көкжиекке қатысты x және y координаталары. X координатасы бойынша бізде жылдамдық өзгермейді. Оның суретін салып көрсетуіміз керек болады. Сол үшін қиып алайық. Аха. Енді қараймыз. Дене көкжиекке дейін горизонталь бетке ғой. Горизонталь бетке бұрыш жасай лақтырылады. Бұрыш жасай лақтырылған кезде бізде екі ось бар, я? Аха. Екі осымыз бар. Жоғары қарайтын осымыз бізде y өсі, астыға горизонталь бетке қарайтын осымыз x өсі. Примерно 2 секундта дейді. 2 секундта болатын болса, осы жерде ғой. Осы жердегі жылдамдығын тапты тұр. В x өсі бойынша осылай қозғалады бізге. В y өсі бойынша ол төменге қозғалады, я? В x өсі бойынша ол v нолевоймен қалай ұшса, v нолевоймен қалай ұшатын болса, в x пен қозғалады. Так, в x-міз ол бізде v нолевой косинус альфаға тең. В нолевой бізде 20-ға тең, косинус 45-міз бізде, косинус альфамыз, яғни косинус 45-ге тең ғой. Ол 0,7-ге тең. Сонда 20 0,7-ге көбейтетін болсақ, 14 метр секунд деген жауап шығады. Ал v y-гіміз бізде ол v нолевой y азайтылған gt емес па? Қазір мен WhatsApp-тан шығып кетсем. В нолевой y-гіміз бізде v нолевой синус альфаға тең. В нолевойымыз бізде 20-ға тең болатын болса, синус альфамыз 0,7-ге тең. Бұл жерде де 14 метр секундқа тең. Мына жер 14 метр секунд. Бізде үдеуіміз 10-ға тең болатын болса, уақытымыз 2-ге тең. Сонда 14-тен 20-ны азайтатын болсақ, бізде минус 6 метр секунд деген жауап шығады. Минус деген сөз былай ғой. Денеміз, яғни примерно мына жерде кетіп жатыр деген сөз ғой. Мына жерде емес, мына жерде кетіп жатыр деген сияқты. Жоғары қарай лақтырып жатыр ек қой. Ол дене төменге қарай түсіп жатыр да 2 секундтан кейін.
45 метр секундтай лақтырылғанда. Енді бізде x координатасы бойынша деген ол мына аралық сұрап тұр ғой бізде. Осы кездегі біздегі координатасы просто vx-ті t-ға көбейте саламыз. vx-іміз бізде 14-ке тең, t-мыз бізде 2-ке тең. Сонда 28 метр болады. Y координатасы бойынша деген ол мына жерден мына жерге дейінгі биіктікті сұрап тұр деген сөз ғой. Биіктіктің формуласы бойынша v нолевой квадрат бөлінген 2g болады. v нолевой бізде 6-ға тең, оны квадраттайтын болсақ 36 болады. Мына жерде 20. Отыз алтыны 20-ға бөлетін болсақ, 1/8 дейді. Y координатасы бойынша 1,8 метрге дейін барады. 1,8 болады. Бірінші 28 метр, екіншісі 1,8. Так, Y координатасы бойынша. V Y-ті дұрыс таптық қой, V нолевой Y-іміз 14-ке тең. Аха, дұрыс. Ондай болса. Келесі бізде 35-ші есеп енді. 35-ші есепте оқ жоғары қарай атылған. 80 метр мына биіктік А нүктесі мына жерге дейін ол 80 метр болады. Мына жерге дейін 35 метр. Мына жерге дейін. Осы кезде Б нүктесіне дейін жететін уақыты. Яғни жоғары жақтан көтеріледі да, осы жерге келеді. И Б нүктесіне түседі. Көтерілген кездегі биіктік түскен кездегі биіктігіне тең, Сонда уақытта да дәл солай қарастырып алсақ болады. 2h бөлінген g деп көтерілу уақыты мен түсу уақыты тең деп көтерілу уақыты, яғни түсу уақытын табасақ болады. Түсу уақыты бізде мына жерде нөлдер қысқарып кетеді да, 2-ні 8-ге бөлсек 16, 16-тан 4 секунд шығады. Яғни 4 секундта ол көтеріледі. Б-ға дейін ол, яғни мына жерден мына жерге дейін 80 метрден 35 метрді азайтып тастайтын болсақ, мына аралық шықпай ма бізде? Мына жерден мына жерге дейінгі аралық шығады. Дұрыс па? 80-ні 35-ті азайтсақ 45 метр болады. 45 метр болатын болса, 45 метрді қанша уақытта жүріп өтеді? Еркін құлаған кезде. 2-ні 45-ке көбейтіп 10-ға бөлетін болсақ, бізде 3 секунд деген жауапты аламыз. Яғни 4-ке 3-ті қосатын болсақ, 7 секундта барады. Ол 4 секундта көтеріледі, и Б нүктесіне дейін 3 секундта түседі. Дененің максимал биіктігіне жететін уақыты жаңа тапты, 4 секунд деп. 4 секунд болды. Яғни былай ғой, сен бірінші есепті табатын болсаң, екінші есептің жауабын тауып тұрсың деген сөз. Біріншісін таппасаң, екіншісін де таппайсың деген сөз ғой.
36 есепті қарайын. 36 есепте өзен ағысы 2 метр секунд. Қайық суға қатысты 4 метр секунд жылдамдықпен өзенге перпендикуляр бағытта жағалауға қарай жүзіп өтпек болды. Өзеннің ені 100 метр болатын болса, қайық қозғалыс уақыты қанша уақыттан кейін ол жағаға жеткенде бастапқы нүктеден жағаға дейінгі қашықтыққа ығысады. Яғни уақытты табу керек, жағаға жеткенге дейінгі және ығысу нүктесін. Былай айтып тұр ғой міне. Суретін салып көрсететін боламын. Бізде өзен былай қарай болып тұр. Так. Тік қылып сыза салайын. Осы өзеннің ені бізде 100 метрге тең деп айтып тұрған. Осы 100 метрге тең. И бізде қайық суға қатысты 4 метр секундпен қозғалады. Өзеннің ағысы былай қарай қозғалып жатыр да. Өзен ағысының жылдамдығы. Бұл 2 метр секунд. Ал суға қатысты былай қарай қозғалатын болса, мысалға мына жерде қайық болатын болса, кішкене қайығымызға құсамай қалды, жақсы. Тұра берсін. Осы қайық тігінен жүзбейді. Өйткені бізге не әсер етіп тұр? Өзеннің жылдамдығы. Өзен жылдамдығы әсер еткендіктен қайық былай жанымен қарай қозғалып кетеді. Түзу болу үшін мына жақтан жанымен қарай қозғалып кетеді. Осылай қозғалған кездегі жылдамдығы бізде 4 метр секунд деп айтып тұр ғой. Жағаға дейін қанша секундта жүзіп өтеді? Жағаға дейін жүзіп өткен уақытта осы жердегі қашықтықты мына жылдамдыққа бөле салғанға тең. Сонда 100-ді 4-ке бөлетін болсақ, біз 25 секунд дегенді аламыз. Ол 25 секундта жағаға жетеді. Енді қанша ығысқанын табу үшін 2 метр секундпен өзен ағысы оған жанынан соғып тұр ғой. Сол бізде жанынан соққан өзен ағысының жылдамдығын уақытқа көбейтетін болсақ, қаншалықты ығысқанын таба аламыз. Яғни 25-ті көбейтеміз 2 метр секундқа. Сонда ол 50 метрге дейін ығысты. Яғни мына жерден мына жерге дейінгі ығысу нүктесі бізде 50 метр деген сөз ғой. Так, келесі есебіміз енді. Бір қалыпты үдеммен қозғалған дене алғашқы 5 секундта 45 метр жүреді. Келесі 5 секундта ол 95 метр жүреді. Санақ денесі басталған кездегі дененің үдеуін және бастапқы жылдамдығын тап дейді. Оның бастапқы жылдамдығы бар. Алғашқы дененің жолын жазатын болсақ, v нолевой t қосылған at квадрат бөлінген 2 болады. Осылай жазып аламыз да. Осы жерден үдеуді тауып алатын болсақ, 45 метр тең болады v нолевой белгісіз еще. V нолевой бізде көбейтілген 5 болады, алғашқы 5 секундта деп айтып тұрмын. Қосылған a мынау 25 болады. 25-ті 2-ге бөлетін болсақ, 12,5 деген жауап шығады. Осы жерден v нолевойды тауып алатын болсақ, 45-ті азайтамыз 12,5 a-ға. Мынау көбейтіліп тұрған жоқ па? Оны бөлу ретінде астына қарай жазып жібереміз. Яғни v нолевойымыз осыған тең. V нолевой тауып алдық. Енді бізде мынандай болады.
бастапқы соңғы жылдамдығы 5 секундтағы соңғы жылдамдығы v нолевой қосылған ат емес пе формула бойынша. Осы жерде v нолевойдың орнына біз мына мәнді қоямыз. Мына 45 азайтылған 12-де 5a бөлінген 5 қосылған бізде ата дегеніміз 5 қосылған та болады. Мынадан 5-тен беретін болсақ, сол кезде 45 азайтылған 12,5a қосылған 25 мына жерде т емес а екен ғой. 5a болады. Сонда 25a болады. И бөлінген 5 деген бар бізде. Сол кезде бізде соңғы жылдамдығымыз 45 азайтылған 12,5адан 25аны қосатын болсақ, плюс бізде 12,5a болады. Бөлінген 5. Мына соңғы жылдамдығымыз, иә? Соңғы жылдамдығымыз келесі 5 секундтың алғашқы жылдамдығы болады бізде. Сонда мынаның соңғы жылдамдығы, яғни алғашқы 5 секундтағы соңғы жылдамдық келесі 5 секундтың алғашқы жылдамдығы болып кетеді да. И сол жерден біз формуланы жазатын болсақ, енді екінші формуланы S2 деп жазатын болсақ, v нолевой 2 емес, мына жерде штрих болады. v нолевой штрих t қосылған at квадрат бөлінген 2 болады. Осы жерде S2-міз бізде 95-ге тең. v нолевой штрихіміз бізге мына мәнге тең, е? Полный жазатын болсақ, 45 қосылған 12,5a и жақшаның сыртында бізде келесі 5 секундтағы мәніміз, келесі уақытымыз 5 секундқа тең, бөлінген 5. 5 пен 5 қысқарады, е? И мына жерде at квадрат бөлінген 2. Сразу мәндерін қойып жазатын болсақ, at квадрат бөлінген 2. T-ның орнына бізде 25 болады. 25-ті a-ға көбейтіп 2-ге бөлетін болсақ, 12,5a деген жауап шығады. Сонда 95 тең болады 45 қосылған 12,5-ті 12,5a-ға қосатын болсақ, 25a шығады. 45-ті теңдіктің ар бетіне өткіземіз. Сол кезде 95-тен 45-ті азайтатын болсақ, 50 болады. 50 тең болады 25a-ға. Осы жерден a-ны тауып алатын болсақ, 50-ді 25-ке бөлсек, 2 метр секунд квадрат деген сөз. Яғни үдеміз 2 метр секунд квадратқа тең. Ал жылдамдығымызды, бастапқы жылдамдығымызды табатын болсақ, осы жерден тауып алсақ болады бізде. 45-ті 12,5 көбейту a, ол бізде 25-ке тең. Яғни азайтылған 25 и бөлінген 5 болады. 45-тен 25-ті азайтатын болсақ, 20. 20-ны 5-ке бөлетін болсақ, 4 болады. 4 метр секунд деген жауабымызды аламыз. Так. Келесі бізде мына жерден есептеп аласызсақ болады. Орын ауыстыру және үдеуін тап дейді. Үдеуді табатын болсақ, оңай, иә? Бізде v алынған v нолевой бөлінген t болады. V-мыз бізде 10-ға тең. 10 азайтылған 16 бөлінген 10 болады. 10-нан 16-ны алса, минус 6. Минус 6-ны 10-ға бөлетін болсақ, минус 0,6 метр секунд квадрат деген жауап шығады. Бұл жерде минус бар. Ал енді бізде S-ті табатын болсақ ше. S-ті табатын болсақ, мына бізде трапеция болып тұрған жоқ па? Фотографик болатын болса, осы трапецияның ауданы табасақ болды. Трапецияның ауданы бізде табатын болсақ, a қосылған v бөлінген 2 көбейтілген t болады. Көбейтілген h болады. A-мыз бізде ол бірінші биіктігімізге тең, мына жерге тең. B-мыз бізде екінші биіктігімізге тең. H-мыз бізде уақытқа тең ғой. H болады. Сонда S тең болады 10 қосылған бізде мына жерге тең 16 и бөлінген 2 көбейтілген H-мыз бізде 10-ға тең емес па?
10-ға тең. 10-ды 16-ға қосатын болсақ 26, 26-ны 2-ге бөлетін болсақ 13, 13-ті 10-ға көбейтетін болсақ 130 деген мәнді аламыз. Болды, осылай оңай түрде шарсақ болады. Одан кейін 39-шы есеп енді. 4 секунд ішінде түзу бойымен қозғалатын үдеуін және жүрген жолын тап деп тұр. 4 секунд ішінде деген ол мына жер ғой бізде. Жүрген жолы оның бізге трапецияның ауданы болып тұр, жаңағыдай есептеп аламыз. Бірінші үдеуін табатын болсақ, так, 1-ден басталып тұр екен ғой, 1-ден 3-ге дейін. Онда 3 азайтылған 1 бөлінген 4 болады, 2-ні 4-ге бөлетін болсақ 0,5 деген жауап табамыз. Ал жолын табатын болсақ, трапецияның ауданын таба саламыз. Трапецияның ауданы бойынша мына жеріміз 1-ге тең, мына жеріміз 3-ге тең. 1 қосылған 3 бөлінген 2 болады, көбейтілген h. H-ымыз бізде 4-ге тең. Сонда 1-ді 3-ге қосатын болсақ 4, 4-ті 2-ге бөлетін болсақ 2, 2-ні 4-ге көбейтетін болсақ 8 метр деген жауап шығады. Сонда B мен F деген жауабымыз шығады. Енді 40-шы есепке келетін болсақ, 40-шы есепті бөлек жазып алайын, Так. 40-шы есепте бізде бұрыш берілген, бастапқы жылдамдық берілген, ұшу қашықтығы мен көтерілу биіктігін табамыз. Ұшу қашықтығы дегеніміз бізде x-max. X-max'ның формуласы v0 квадрат синус квадрат альфа бөлінген g. Жоқ, синус квадрат альфа емес, синус 2 альфа болады. Синус 2 мына жер альфа болады. Ал көтерілу биіктігі болатын болса, v0 квадрат синус квадрат альфа бөлінген 2g-ға тең. Үстіңгі жағында бізде 20-ның квадраты 400-ге тең. Көбейтілген синус 2 альфа деген, яғни 45 градусты 2-ге көбейтеміз деген сөз ғой. Синус, яғни 45-міз бізде, синус 90-мыз 1-ге тең болады. Бөлінген 10. Мыналар қысқарады да 40 метр деген жауап шығады. Ұшу қашықтығымыз 40 метрге тең. Енді көтерілу биіктігі. Көтерілу биіктігі мына жерде 400-ге тең. Синус альфамыз бізде синус 45 градус. Синус 45-міз бізде түбірасы 2 бөлінген 2 емес, оны квадраттаймыз. Түбірасы 2 бөлінген 2-ні квадраттайтын болсақ, үстіңгі жағына 2, астыңғы жағына 4 болады. Яғни квадратпен түбірасы жойылады. Астыңғы жағында 2-нің квадраты бізге 4 береді. 2-ні 4-ге бөлетін болсақ 0,5. Яғни мына жерге 0,5 деп жазамыз. Бөлінген 2-ні 10-ға көбейтетін болсақ 20. 400-ді 0,15-ге көбейтетін болсақ 200, 200-ді 20-ға бөлетін болсақ 10 метр деген жауап болады. Яғни Е жауап шығады. Біз пықысының 77-99 деген нұсқасын талдап біттік. Сендермен бірге физика сау сәлемет болыңдар.